Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қуанышты хабар. Енді атырауда сөйлейтін аялдамалар пайда болады. Бұл ақпараттық табло құрылғы сарқылы жүзеге аспақ. Тың техникадан аялдамамен өтетін автобустардың нақты келу уақытын біле аласыз. Арнайы экран бетіндегі кестемен ауызша нұсқама екі тілде көмек көрсетеді. Әзірге ол Авангард ықшамауданы облыстық перинаталдық орталық алдындағы Ақбесік аялдамасына пилоттық жоба ретінде енгізілді. Бұл құлақ мүкісі бар және көру қабілеті нашар жандар үшін өте тиімді болады, дейді бастамашылар. Жыл соңына дейін шаһарға оның тағы 4 данасын қондыру жоспарланған. Онымен қатар қаладағы пандустары жоқ ескілер мен ғимараттарда оны қайта қарастыру көзделді. Мұның бәрі мүмкіндігі шектеулі жандарға кедергісіз орта қалыптастыру мақсатында іске асырылып жатыр. Айта кетейік, жасалып жатқан жұмыс қала әкімінің жіті бақылауында болады. Автобустардың ішінде де осындай қондырғылар орнатылады. Сонымен қатар соң қалынған қалаға келген автобустардың барлығында арбамен жүретін мүгедектер үшін пандустар бар екені, сол автобустардың ішіне жаңағыдай дыбыстық белгілер және электрондық жазбалар қондырылатын болады толықтай. Негізі пилоттық жобада қазір 4-5 аялдама осы мүгедектердің көп пайдаланатын аялдамаларын шығарып отырмыз. Негізі мүгедектердің өтініштері бойынша 14 аялдама шығып тұр қалада. Бірінші кезекте керек. Бірақ оның 14-ті бірдей жаңа қаз бейімдеу мүмкіндігі жоқ. Пилоттық жобада 4 айылдаманы алып отырмыз қазір. Осы соқырлар қоғамының қасынан, есту қабілетті кем саңыраулар қоғамының қасынан, сонымен қатар жаңағы Дина базары, Рахат остановкасы сол жерлерді көбіне көп алып отырмыз. Сондықтан осы мәселенің жаңағыдай министрлік жанынан да, үкімет жанынан да жіті қадағалауда екендігін айтым келеді.